Қайырлы күн баршаңызға. Өте дәмді және де балаларыңыздың сүйікті печеньесіне айналатын шоколад қосылған печенье дайындайтын боламыз. Ол үшін алдымен сары майымызды жұмсақ, одан кейін қантымызды қосып екеуін араластырып аламыз. Одан кейін жұмыртқамызды қосамыз. Оны да әбден біріккенше араластырып аламыз. Ұнымызды 3-4 бөліп қосып араластырып отырамыз. Ванилин және разрыхитель қосып барлығын біріктіргенше араластырамыз. 3 рет бөліп жаңағы ұнымызды сепкеннен кейін осындай масса шығады. Кішкене ұн қосып тағы да жаңағындай илейсіздер. Одан кейін міне осындай крошка кішкентай шоколад қоссаңыздар болады, немесе шоколадты өздеріңіз турап салсаңыздар да болады. Осындай масса болғанша ұн қосамыз. Одан кейін барып қасықтың көмегімен алып қолымызбен форма жасайтын боламыз. Осылайынан домалақта форма жасап алғаннан кейін пергамент қағазымызды төселген жаңағы немізге қоямыз. Одан кейін тағы да осылай барлығын осылайынан формаға келтіріп аласыздар. Одан кейін лесімізге саламыз. Барлығын өстіп жасап алғаннан кейін 180 градуста 20 минутқа пісіріп аламыз. Өте дәмді болып шығады. Міне пісіп шықты. Осылай сарғайып піскен кезде духовкаңыздан шығарып жақындарыңызға ұсынсаңыздар болады. Ас болсын.